Жаз жайлауға бет түзеген елдің сәнін базар жырау кешегі күні былай жырлаған еді. Елдің сәні келеді, өрісі жайылым кең болса, екі жағы малға жай, жайлауы шалқар, көл болса. Үркер жерге түсіп, күн сый бастаған мезгілде, шөп біткен бой көтеріп, бітік шыққан кезде сән салтанаты менен жаз жайлауға көшкен жұрттың базарлы шағы керемет көрініс. Бар тірлігін, төрт түлігімен жалғаған қазақ малдың қамы мен бабы үшін жаз маусымы басталмай жатып, көшер қонысын жайлайды. Сан ғасырлық тәжірибесі бойынша қалыптасқан даланың көші-қон ережелеріне сәйкес алдын ала отты, сулы жерлерді, ауасы салқын, шыбын-шіркейсіз алқаптарды, таулардың қойнауларын, ауылдың жер танығыштары барлап қайтады. Оларға әдетте көпті көрген ауыл ақсақалдары, жұлдыздармен тілдескен есепшілер жөн көрсетеді. Жүрер бағыт, қонар қоныс анықталған соң көшке дайындық басталады. Жайылымдағы малдар түгенделіп, әрбір отбасының ен таңбасы тексеріледі. Біреуден айырбас тарту ретінде келген, немесе сол жылы ерген төлдерге ен салынады. Ұзақ жолға шығатын малды ағынды таяз суға жүргізіп, тұяғын түрлейді. Жегуге арналған құралдар мен әбзелдер жөнделеді. Күйіз үйлер жағылып, үй жабдықтар мен бұйымдары кең болып, болып түйіледі. Әр бағытқа кететін ел айырлыс қазан көтеріп бір-бірін қонаққа шақырады. Жайлауға көшер уақытта бірнеше ауыл бірігіп, үлкен бір қауым құрайды. Күн райы мен табиғат құбылыстары ескеріле, мал жағдайы қарастырыла, бабы мен қозғалған көш діттеген жерге жеткенде көш тоқтатылып, түйелер шөгерледі. Мал шалғынға босатылып, теңдер шешіліп, жасау жабдығы алынады. Қаз қатар киіз үйлер тігіледі. Жайлаулар шөбінің шүйгінді, суының тұнығына қарай қоң жайлау, жөн жайлау деп аталады. Жүздеген үй тігілетін кең жайлауды қазақ сар жайлау деп атаған. Жайлау төрт түлік малға отты өріс болуымен қатар ауыл адамдарының арқа басын кеңге салып, той тойлайтын, бірін-бірі сыбағаға шақырып, ерулік жасайтын, құдаласып қыз айттыратын, келін түсіріп, ас беретін, бие байлап, қымыз мұрындыққа барысатын мекені. Әйелдер жағы киіз басып, өрмек кілем тоқитын, қысқа азыққа, құрт, ірімшік, тағы басқа тағам түрлерін дайындайтын жері. Ал жастар болса, жайлау қызығын ақ сүйек ойнап, алты бақан тебісіп өздерінше қыздырады. Жыл сайын ел ішінде орналасқан жайлауларда тіпті үлкен-үлкен жәрменкелерге дейін ұйымдастырылған екен. Осылайша тірліктің жаңа түрге еніп түлеген сәтін қаймана қазақ жайлауда қарсы алып, аузы аққа, қолы көкке жетіп, өмір салты мен мәдениеті де тоғысып отырған екен.